Мен Бүркітбаева Жанара Талғатовна 2025 жылы Павлодар қаласының Әлкей Марғұлан атындағы педагогикалық университетті қызыл дипломмен тамамдап, еңбек жолында Павлодар қаласының Малай Сарыбатыр атындағы жалпы орта білім беру мектебінде география пәні мұғалімі ретінде бастадым. Мектепке алғаш келгенде мектеп басшысы Азамат Жанайдарович мені жылы жүзбен қарсы алып, тәлімгерім Алмаш Сақуатовнамен таныстырды. Алғашқы күннен бастап тәлімгерім жас маман ретінде маған үлкен қолдау көрсетті. Мектептегі жұмыс тәртібімен, құжаттар жүргізу жүйесімен және сабаққа дайындалудың негізгі талаптарымен таныстырды. Біз бірге сабақ жоспарын құру, оқушылармен тиімді қарым-қатынас орнату, тәрбие жұмыстарын ұйымдастыру сияқты маңызды мәселелерді талқылап, тәжірибе алмастық. Сонымен қатар тәлімгерімнің сабақтарына қатысып, оның оқыту әдістерін бақылау арқылы өз тәжірибемді толықтырдым. Тәлімгермен бірлескен жұмыс кәсіби дамуыма оң әсер тигізіп, ұстаздық жолымды сенімді бастауға мүмкіндік берді. Жанара, қалай ойлайсың? Неге қазіргі уақытта мұғалім болу маңызды? Көбісі бұл жай ғана мамандық дейді, бірақ мен үшін бұл үлкен миссия. Неге маңызды? Өйткені ақпарат тасқыны басып бара жатқан заманда балаға тек қана білім беріп қана қоймай, оларға сүзгі болуды үйрету қажет. Біз оларды бағыттаушы компаспыз. Қазіргі қоғамда мұғалім мамандығының маңызы бұрынғыдан да арта түсті. Мұғалім тек білім беруші ғана емес, ол болашақ ұрпақтың тұлғалық дамуына бағыт беретін жетекші. Заман өзгерген сайын білім беру жүйесіне қойылатын талаптар да өзгеруде. Осындай жағдай мұғалім миссиясы болдың ойлау қабілетін дамыту және болашаққа сеніммен қадам басумен етеді. Қазіргі білім беру үдерісі цифрландыру, инновациялық технологиялар және жаңа әдістермен тығыз байланысты. Мұғалім тек дәстүрлі білім берумен шектелмей, оқушылардың функционалдық сауаттылығын, сыни ойлауын және шығармашылық қабілетін дамытуы қажет. География бұл жай ғана картамен жұмыс емес. Бұл әлемді танудың үлкен мектебі болып табылады. Әрбір сабақты түрлендіріп, көрнекіліктерді жүйелі түрде пайдалану, оқушылардың жаңа тақырыпты тез әрі тиімді қабылдауын оң әсер етеді. Өйткені көрнекілік қолданылған кезде оқушылардың көру арқылы қабылдау қабілеті белсенді жұмыс істейді. Бұл ақпаратты жақсы есте сақтауға мүмкіндік береді. Сондықтан мен өз тәжірибемде әр сабақты мүмкіндігінше әртүрлі әдіс тәсілдермен өткізуге ерекше көңіл бөлемін. Әсіресе география пәнінде көрнекілік пен цифрлық технологиялардың маңызы зор. Мысалы, жаңа тақырыпты түсіндіру кезінде интерактивті карталарды, цифрлық платформаларды және мультимедиалық материалдарды қолданамын. Мәселен, Google Earth немесе интерактивті карталар арқылы оқушылар жер бедерін, материктер мен мұхиттарды, климаттық белдеулерді нақты көріп зерттей алады. Ал Kahoot, Quizzes немесе Wordful сияқты онлайн платформалар арқылы тақырыпты бекіту барысында шағын тесттер өткізіп, оқушылардың қызығушылығын арттырамын. Сонымен қатар, цифрландыру мүмкіндіктерін пайдаланып, сабақта қысқа бейнероликтер, инфографикалар және презентациялар қолдану оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамытуға көмектеседі. Заманауи әдістер мен технологияларды орнымен қолдану сабақтың мазмұнын байытып қана қоймай, оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттырады. Олардың зерттеушілік дағдылары мен сыни ойлау қабілеттерін дамытуға мүмкіндік береді. Осындай жұмыстар жасаудың нәтижесінде біршама жетістіктерге жетеміз деген ойдамын. Міне, осындай жаңа технология әдістері қолдану арқылы сабақты жоспарлап, жүргізу оқушының өзін-өзі дамытуына, өз біліміндегі олқылықтарды өзі табуына, өз сұрағанына өзі жауап іздеп, жан-жақты білім алуына көмектеседі. Сонымен қатар мен мектеп өміріне белсенді қатысамын. Сабақтан тыс уақытта түрлі мектепшілік іс-шараларды ұйымдастыруға атсалысып, мерекелік кештер мен мәдени шараларда жүргізуші қызметін атқардым. Мұндай жұмыстар оқушылармен жақын қарым-қатынас орнатуға және мектептің қоғамдық өміріне үлес қосуға мүмкіндік береді. Мектептен тыс уақытта да қоғамдық белсенділікті қолдап, түрлі әлеуметтік және мәдени шараларға қатысып отырамын. Бұл менің қоғамға пайдалы іс атқаруға деген ұмтылысымды көрсетеді. Қараша айынан бастап 7-ші А сыныбының сынып жетекшілігін қолға алдым. Шәкірттермен бірге жаңа белестерді бағындырып, оқу мен тәрбиеде биік жетістіктерге жетеміз деген сенімдемін. Бүгінгі мұғалім ол зерттеуші, бағыттаушы және де сенімді серік. Өйткені мұғалім болу бұл болашақтың картасын сызу болып табылады. Біз жаңа белестерге дайынбыз.